Үкімет мүшелері, депутаттар мен әкімдердің еңбекақыларын көтеруге 5 жыл мораторий жарияланады. Мәжілістің жалпы отырысында осылай деп мәлімдеген Қасым Жомарт Тоқаев, бұның есесіне әкімшілік, мемлекеттік және бюджеттік қызметкерлердің арнайы құрылым мамандарының жалақысы артуы тиіс дегенді алға тартты. Президент Асан мен Үсеннің кебін киіп жүргендер көбейгендігін меңзеді. Кедейлік деңгейін, яғни әлеуметтің әл-ауқатын асыру үшін халықтың нәпақасын өсіруге басымдық беріледі. Жастардың бастамасына берілетін гранттар құны 400 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайтылады.